Қайырлы күн құрметті достар, біз дәл қазір Семей қаласының облыстық тарихи өлкетану мұражайындамыз. Семей қаласының туристік компаниясы мен саяхатшылар клубы бірлесіп, Семей қаласындағы барлық музейлерде осындай онлайн экскурсиялар марафонын бастап отырмыз. Бүгінгі біздің ең алғашқы мекеніміз бұл облыстық тарихи өлкетану мұражайындамыз. Біз бүгін музейде жаңа ғана ашылған Қайым Мұхамедхановтың 105 жылдығына арналған музейде экскурсия жасайтын боламыз. Менің қасымда музейдің маманы Мирас. Біз әрі қарай Мирасқа сөзді береміз. Мирас, жалпы қазір карантин уақытында музей қалай жасап тұр? Қанша адамды қабылдап жатырсыздар? Жалпы осы карантин уақытында айтатын болсақ, барлықтарыңызға ассалауму алейкум, армысыздар дегендер, қайырлы күн. Карантин уақытында жұмыс жайында айтатын болсақ, негізі кісілерді, жалпы адамдарды, келушілерді қабылдап жатырмыз, бірақ өзіндік шектеулері бар, бекітілген. Яғни 10 адамға дейінгі топтан бір мезетте 10 адамнан бір бөлменің ішінде болуына рұқсат. Яғни сәйкесінше бізде кіреберісте жаңағы санитайзер барлығы бар, маскамен келсеңіздер барлықтарыңызды көруге қуанышты боламыз. Жақсы, онда біз онлайн экскурсиямызды бастаймыз. Қазір сөз кезегін Мирас онда сізге береміз. Жаңағы одан кейін тағы бір айта кететін мәселе, экскурсияның ең соңында біз викториналық сұрақтарын ойнататын боламыз. Дұрыс жауап берушілерге біздің жаңағы кәдесіміз де бар. Соны ұмытпағайсыздар. Онда іске сап сізге сөз кезегін береміз. Көп рахмет. Жалпы Қайым Мұхамедхановтың 105 жылына арналған қайраткер тұлға ғалым деген көрме бойынша экскурсия жасамас бұрын қысқаша рұқсат етсеңіздер біздің музейдің тарихы туралы айта кетейін. Біздің музей еліміздегі ең көне музейлердің бірі, жалпы алғанда 1883 жылы ашылған. Ең алғаш осы музей ашылған кезде Абай атамыз осы музейдің қорын толықтыруға ерекше атсалысқан екен. 60-қа тарта жәдігерді осы музейге табыстаған өлкетану музейі болып ашылған кезде, бірақ 1940 жылы Абай музейі ашылған кезде, ол жайында экскурсия барысында тағы да айтамыз, ол заттардың барлығы Абай музейінің қорына өткізілген екен. Енді мына біздің музей орналасқан ғимараттың өзі ерекше ғимарат, 19-шы ғасырдың екінші жартысында салынған тарихи ескерткіш, сәулет өнерінің ескерткіші деп айтуға болады. Губернатор үйі деп аталған, одан кейін бостандық үйі деп аталған. 1978 жылы музей осы ғимаратқа көшіп келді. Қазіргі таңда бұл музей жалпы музейдің 8-ші ғимараты деп айтуға болады. 1983 жылдан бастап толыққанды музей ретінде жұмыс істей бастады. Енді біздің бүгінгі шарамыздың негізгі мақсаты осы музейдің біздің көрме залындағы Қайым Мұхамедхановтың 105 жылдығына арналған көрме бойынша экскурсияға ойысса. Міне біздің музей осы көрменің ғалым қайраткер тұлға деген міне паспорты тұр, қарасаңыздар, яғни кімге арналғанын барлығы көрсетіліп тұр. Қайым Мұхамедханов 105 жыл деп. Қайым Мұхамедханов кез келген ұлы тұлғаның жалпы тәрбиеленіп, адам болып, тұлға болып қалыптасуында өзінің отбасы ерекше ықпал ететіні белгілі. Отбасында Қайым Мұхамедхановтың әкесі ерекше зиялы, оқыған, көз ашық адам болған. Тыныбай Қауменов атында, Тыныбай Қауменовтың мешітінде сабақ беріп, ұстаздық еткен, және өзі арақ тілінде оқи алатын, қазақ, орыс, татар тілдерінде оқи алатын, сондай қол ашық жомарт адам болған. Сол жайында міне жазбаны көруіңізге болады, естелігі Қайым Мұхамедхановтың. Сонымен қатар ол кісі меценат деп болған деп айтуға болады. Мына сарыарқа газеті кезінде алаш қозғалысының, алаш орда үкіметінің қазақ газеті секілді бір баспасөз өргіні болған деп айтуға болады. Сол сарыарқа газетін шығуына қаржылай қолдау көрсеткен екен. 1918 жылдан бастап Жүсіпбек Аймауытов және Мұхтар әуезовтің редакциясымен Абай журналында шығарылуына жаңағы бастамашы болған, жалпы қаржылай қолдау көрсеткен дегенді айтуға болады. Енді Мұхамедхан Сейітқұловтың міне қызмет еткен жері Тыныбай Қалменовтың мешіті, ол әзірге дейін бар біздің қаламыздың Ертістің сол жағалауындағы бөлігінде орналасқан. Соның сыртқы көрінісі ескі замандарда, одан кейінгі мінекейіңіз ішкі көрінісін көруге болады Тыныбай Қалменовтың мешітінің. Осы алаш ордашыларымен байланысты болғандықтан Мұхамедхан Сейітқұловты 1930 жылдардың репрессиясы айналып өтпеген, 1937 жылы бұл кісі тұтқындалып, ату жазасына кесіліп, НКВД орындары бұл кісі жаңағы атқан болатын. Қазіргі дейін мына өкінішке орай сүйегі қайда жатқаны белгісіз болып отыр.
Soğan baylanıstı mı? Kuzatların köşemelerini körüge bolat. Eski Semeydin körnüs endi. Jäne osı Seyitkul Muhammed Khan'nın biografiyası endi. Sol NKVD organdarını toqtırğan kezindegi biografiyasından alğa bolat. Ol kisi 1870 yılı dünyaya kelgen, yani 67 jasında bu kisini tutundap atu jazasına kesken eken. Ekinşi bir tulga osı Khan Muhammed Khan'tın tulga bolup kalıptasında erekşe analarının rolü belgili. Khan Muhammed Khan'tın anası Mahbub Jamal apamız. 1940 yılı jasalgan suret körüge bolat. Bul suret kaşan jasalgan deseñizler 1940 yılı Asqar Tokpanov degen rejissör Абай пьесасын қояды ғой сол кезде Мұхтар Әуезовке өтініш жасайды мына Абай заманындағы осы өңірдегі әйелдердің бейнесі қандай болған соны қалпына келтіру үшін осы Мақұл Жамал апамыздың суретін сұрап тұрған екен сонда сол суреттердің бірі міне Мақұл Жамал апамыздың суреті сол кезде біздің музей қорынан алынған жалпы осы көрмеде біздің музей қорынан 50-ге тарта жәдігер ұсынылып отыр қалғандары енді мына фото көшірмелер барлығын көріп отырсыздар Екінші міне Мұхтар Абы Қаймұхаммед Қанттың отбасы балалық шағы туралы айттық жалпы енді Қаймұхаммед Қанттың мына ер жетіп оқу бітіріп мына абайтанудың жолына түскендегісін айта кету керек 6 жасында ең алғаш Мұхтар Әуезовті көз көрген тұлға Қаймұхаммед Қанов абайтануда Мұхтар Әуезовтің ізін басып екінші тұлға атанып отыр енді қарасаңыздар міне мұхаммед туралы естелігін көруге болады 1940 жылы июнь айында семейге келген сапарында біздің үйде бір ай болды дейді бір айдай болды дейді ол кезде абай пьесасын алматы театры дайындап жатқан болатын дейді мұхтар әуезов жалпы абайдың шығармаларының ұмыт қалмауы үшін Қаймұхаммед ханға тапсырма берген арнайы жинақтауға өйткені сол кезде абайдың шығармаларын бұрмалау мағынасын бұрмалау жаңағы қарқынала бастаған кез сол кезде бұрмаланбау үшін өзінің саф күйінде жету үшін таза күйінде жету үшін Қаймұхаммед ханға тапсырма берген екен сол Қаймұхаммед хан тапсырманы абыроймен орындап шыққан сонымен қатар міне абайтанудың жолына түсіп абай жайында зерттеу еңбектер жазады енді мына жазады сол Мұхтар Әуезовпен жалпы шығармашылық байланысын сипаттайтын мына осы көрменің бір сөресін айтуға болады тағы бір ерекшелігі 1945 жылы қазақ эсерінің гимні жазылады ғой Қаймұхаммед Қанов тек қана ғалым емес абайтанушы емес ол кісі ақын үлкен ірі талантты ақын болған бірақ енді сол заманның ыңғайына байланысты өз абайтанудың ғылымның жолына түседі де шығармашылығына аса көп не қылмаған жалпы мән бермеген бірақ бұл кісі қазақ эсерінің гимнінің авторы болған ер қазақ ежелден еркіндік аңсаған деп басталады сөзінің авторы болған міне бірақ кейін келе мына ер қазақ деген сөздің орнына ер деген сөздің орнына біз деген сөзді қосып жібереді де басқаша өзгертіп кеткен бірақ мына дәулет сейсенұлы деген ағамыздың жазған кітабы яғни сол ер қазақ яғни өзі де сол аталарының атына сай қазақтыққа сай жалпы текті аталарымыздың рухына сай қызмет еткен ер қазақ бола білген деп Қаймұхаммед Қанов туралы жазған кітабы сол кездегі міне қазақ тілі сарыарқа газеті 1919 жылы аты өзгертіледі мына большевиктердің билігі орнатқаннан кейін қазақ тілі деп сол араб қарпімен шыққан қазақ тілі газетінің бір парағын көруге болады Қаймұхаммед Қановтың мынау оригинал ғой иә оригинал түпнұсқасы біздің музейдің кітапхана қорында сақтаулы тұр сонымен қатар абайдың мына абайтануда тек қана абайдың шығармашылығын зерттемей абайдың алдын көрген өнегесін бойына сіңірген ақындар сол замандағы мына әсет найманбаев ақылбай абайдың өзінің ұлы абайдың шәкірті болған деп айтуға болады кәкітай ысқақұлы одан кейін уәйіс жондыбайұлы деген тайыр жомартбаев деген ақындар осы абайдың мектебінің түлектері деп айтуға болады абайдың жалпы философиясын әдеби нәрін құнарын осы бойларына сіңіріп өсірген сол міне абайдың ақын шәкірттері деген монографияны 1992 жылы жарық көреді бірақ абайдың ақындық мектебі деген еңбегі 1951 жылы жарық көрген жалпы диссертациясын қорғайды сол кезде абайдың жалпы ақындық мектебі дегенде абай осы тұлғалардың қалыптасуына зор үлес қосқан және абайдың өзінің шығармашылығы ұлттық фольклордан сусын алғанын жалпы тамыр тартқанын ұлттық әдебиетімізден жалпы мән алғанын дәріптеп жаңағы айқындап дәлелдеген сол міне осы Қаймұхаммед Қановқа шығармашылығында ғылыми ізденісінде серік болған қаламы сонымен қатар сиясауытын көруге болады міне чернильница дейді ғой қаламы мен сиясауыты мінекейіңіз
келесі витринаға келетін болсақ, мына сөреге Абайдың ақынша кітаптарының еңбектерін зерттеген, Абайдың өзінің шығармашылығын зерттеген сонымен қатар 1940 жылға дейін 20-дан аса аспас кезінде Мұхтар Әуезовтің тағы тапсырмасымен, яғни өзінің де бір ұстанымымен бастамасымен мына Абайдың музейін құруға дайындық жұмыстарын бастайды. Сол кезде Абай өмір сүрген мына Абай ауданы, мына Жидебай, Қасқабұлақ, Сырт Қасқабұлақ барлық жерлердің барлығын аралап, көне көз қариялармен сөйлесіп, Абай жайында сұхбат алып дегендей мәліметтер жинақтап, 500-ге тарта экспонаттар, яғни жәдігерлер жинақтаған. 1940 жылы ол дайындық жұмыстары толықтай аяқталып, мына Абай музейі ашылған екен. Абай музейінің ең алғашқы ғимараты қазір міне қазіргі таңда да Абай музейінің құрамында тұрған мына Әнияр Молдабаев деген кезінде саудагердің үйі болған ғимарат қазір Бөгенбайұлы көшесі, Бөгенбай Батыр көшесі 132 мекенжайында орналасқан. Міне қарасаңыздар, сол музейдің ғимаратының жанында Қаймұхамедхановтың түскен суретін көруге болады. 1940 жылы Абайдың музейі болған ең алғаш. Сонымен қатар сол міне Абай осы Абай музейін ашар алдында жалпы ашқан кезде өзіне серік болған Борис Акерман, сонымен қатар Долгунин деген суретші және мына музейде жүргізуші болып істеген тұлға, атын ұмытып отырмыз өкінішке қарай, сол топтық суреттерін көруге болады. Және 1947 жылға дейін Абай музейінде жай қызметкер болып қызмет етеді ғой. 1947 жылы Қаныш Сәтбаевтың жалпы тағайын бекітуімен Абай музейінің директоры болып тағайындалады бұл кісі. Сонда 1916 жылы туған десек, 31 жасында Абай музейінің директоры, мемориалдық музейінің директоры болып тағайындалған екен. Енді қарасаңыздар, мінекейіңіз сол кездегі ғылыми ізденістері барысында мына тіл білімі институтының корреспондент мүшесі болып тағайындалғаны бар міне. Аға ғылыми қызметкері болып тағайындалғаны бар. Сол өздерінің мына Қаймұхамедхановтың құжаттарын сақтап салып жүруге арналған чемоданын көруге болады. Өзінің қолымен, осы қайымның қолы тиген чемоданы қарасаң, дипломаты сол кездегі. Енді келесі мінекеңіз қара, қайым қандай атмосферада, қандай антуражда жұмыс істеді, жұмыс орны қандай болды, соны елестету үшін келушілердің назарына мынандай кішкентай инсталляция ұсынып отырмыз. Қарасаңыздар, міне қайым атамыздың өзінің киген шляпасы қандай болған, одан кейін талғампаз өте сондай зерек адам болған көруге болады, және костюмі. Одан кейінгі міне қайым мұхамедханұлының отырған орындығы өзінің. Қалған дүниелер енді сол замандағы, қайым замандағы ескі заманнан жеткен, уақыттан жеткен дүниелер болып табылады. Жазу машинкасын алатын болсақ. Келесі бөлімде мына қайым мұхамедхановтың абайтану бүкіл ғұмыры Абаймен байланысты болғандықтан алатын болсақ, міне Абайдың 100 жылдығында тойлану қарсаңында мына Ильяс Бороганский туралы кітап шыққан екен. Сол кезде Ильяс Бороганский деген кім? Ол 1909 жылы ең алғаш Абайдың өлеңдер жинағы шығады Петербургта. Сол өлеңдер жинағын басып шығарған баспахананың жалпы баспаның қожайыны, иесі болған Ильяс Бороганский деген кісі. Сонымен қатар міне Абай жайында, қайым жайында жазылған мақалалар беріліп отыр. Міне мақалалардың тұтас беттері арналған Семей таңы газетінде міне ақын, жазушы, педагог дейді. Бұл жерде педагог деп тұрған себебі жалпы алған кезде Қайым Мұхамедхановтың еңбек өтілі 60 жылды құрайды. Соның ішінде 50 жылдан астам уақытын педагогика қызметіне арнаған, Семей педагогикалық институтында ұстаз болып қызмет атқарған. Бұл жерде айтатын болсақ, өзінің директорлық қызметімен қоса, ғылыми ізденісімен қоса, сонымен қатар бұл кісі 1940 жылдардан бастап мына алаш қайраткерлерінің ақталуы үшін, Шәкәрімнің ақталуы үшін түрлі инстанцияларға хат жазып, сондай белсенділік танытқан тұлға. Өзінің бәйгі, басын бәйгеге келтіріп айтпаса, өйткені Шәкәрім бар, алаш қайраткерлер барлығы ол кезде халық жауы деп танылған, айыпқа айыпталған болатын. Соған қарамастан бұл кісі өзінің басын бәйгеге тігіп отырып, Шәкәрім қажының ақталуына зор үлес қосқан. 1988 жылы сол еңбегі өзі ақталады. Шәкәрімнің ақты толықтай ақталып, реабилитацияға жатқызылып, Шәкәрімнің ешқандай қылмыс жасамаған дәлелдеп шығады ақыр аяғында. Содан кейін еңбегін жариялауға толық мүмкіндік алады.
Енді келесі алатын болсақ, мына Темір тор не үшін тұр дейсіз ғой? Тор десеңіздер, 1951 жылы түрмеге жабылады Қалмұханбет хан. Неге десеңіздер, 1951 жылы жаңа айтқан Абайдың ақын шәкірті, Абайдың ақындық мектебі деген диссертациясын қорғағаннан кейін Абайдың өлеңдерін бұрмалады, ұлтшылдық бағытта еңбек жазды деп. Бірінші баспасөз беттерінде шабуыл жасайды, диссертациясын қорғап болғаннан кейін. Одан кейін барып, мына соңына НКВД-нің, мына КГБ-нің адамдары соңына түседі де, 1951 жылы желтоқсан айында жұмыста отырған жерінен тұтқындап алып кетеді. Содан 25 жылға бас бостандығынан айыру туралы үкім шығарылады да, 1955 жылы мына өзіміз Сталин өлгеннен кейін амнистияға жатқызылып, ақталып шығады бұл кісі. Толықтай. Сол кездегі міне сот істі болған кездегі, яғни репрессияға ұшыраған кездегі құжаттары Мұхамедханов Ғабдулқайым, негізгі шын аты Ғабдулқайым бұл кісінің. Мұхамедханов Ғабдулқайым дейді, жазылыптыр түгел өмір баяны құжаттың барлығы берілген. Яғни КГБ-нің жалпы көзқарасы бойынша қандай қылмыс жасады деген сияқты. Енді бұл жерде алаш қайраткерлері қандай не десеңіз, бұл жерде сұрақ туындауы мүмкін. Сейітқұл, Мұхамедхан Сейітқұл алаш қайраткерлерімен өте етене жақын араласқан тұлға. Жаңағы айтқандай өзі көзі қарақты, сондай көзі ашық зиялы адам болғандықтан Ахмет Байтұрсын сияқты, Әлихан Бөкейханов сияқты арыстарымызбен жақсы араласқан кезінде үйіне сол Мұхамедхан Сейітқұловтың үйіне барып мәжіліс құрып, әңгіме дүкен құрып отырған жаңағы өздерінің кейбір істерін кеңескен кездері болған екен. Сондай араластық болған. Бұл кісі өз көзі тірісінде мақтанып отырады екен. Бір жақ маңдайымнан сипаған дегендей жаңағы мағжанның көзін көргім деп мақтанып отырады екен. Мына жердегі өлең шумақтары да сол жаңағы Карлакта жазылған ғой, 1952 жылы. Міне Карлакта жазылған, туған ел алтын бесік ұшқан ұям, көз жұмылмай тұрғанда қайтып қоям дейді. Тарта көр семейімнің топырағы төстіктей жеріңе мен еркін сиям деп. Яғни сол кезде жаңағы жеріне, туған өлкесіне аман есен жетуді армандаған көксеген екен. Бүкіл қиындыққа қарамастан аман есен жеткен. Бұл кісіге не үшін қысым көрсеткен десеңіздер, бір жағынан бұл кісінің соңына жаңағы ілігіп тауып алады да, 25 жылға соттап, бұл кісіні азаптайды. Мұхтар әуезовке қарсы куәгерлік жаса деп. Сол кезде бұл кісі енді өзі оңай құтылып кетуіне болатын еді, Мұхтар әуезовтің сыртынан жаңағы келісіп куәгерлік жасап. Бірақ ол өзінің ұстаздығына адалдығын танытып, Абайға деген өзінің Абай арқылы бойына дарыған адамдық ұстанымына деген адалдығын танытып, Мұхтар әуезовке қарсы қиянат жасамай, бәлсін бәйгеге кетті, келіспей 25 жылға бас бостандығынан айырылған жайы бар, содан 55 жыл босап шығады. Осы жайында айта кету керек. Алаш қайраткерлері туралы айтатын болсақ, бұл жерде жалпы Абай мен алаштың арасында үлкен зор байланыс бар деп айтуға болады. Өйткені Алып Абай өлеңдерінің жинағы жарық көргеннен кейін 1909 жылы Міржақып Дулаттың Оян қазақ өлеңі шығады. Ахмет Байтұрсынов Абайды қазақтың бас ақыны деп жариялағаны бар. Ең бірінші абайтануда Абайдың жалпы ғылыми айналымға енгізіп Абайды өмірбаян жазған Әлихан Бөкейханов мысалға. Осындай Ахмет Байтұрсынов ол әдебиет теориясы тұрғысынан қазақты Абайды қазақтың бас ақыны деп толық дәлелдеп шыққан екен. Осындай байланысы бар. Сол және алаш қайраткерлерінің ұлт азаттық жолында, күрес жолында атқарған қызметтері бар. Осы рухта жалпы осындай өнегені көріп өскен Қалмұханбетхан алаш қайраткерлерінің ақталып шығуына да өзінің бар күшін салады сол кезде. Енді Карлакта отырған кезде қиын қыстау замандарда жалпы мына адамға өзінің жанына демеу болатын өзінің құрған отбасы, балалары, жары Қалмұханбетхан қуғынға ұшырағаннан кейін 1951 жылы сотталғанда өздерінің мына бірнеше бөлмелі пәтерде тұрған ғой, сол бір бөлмесінде ғана бүкіл бала шағасымен ауыр аяқ паркинг орта бір бөлмеге тықсырғанда қалған бөлмелерін басқа кісілерге берген ғой. Бірақ соған қарамастан мына Қалмұханбетхановтың жасаған еңбегін, атқарған істеген, жазған еңбектерін барынша сақтап қалуға тырысып күш салған. Балаларымды қарасаңыздар әкесіне хат жазып тұрған екен. Яғни өзі осы жақта қайтсам болады, өмірдің мәні бар екенін балаларының жалпы күтіп отырғанын сезінген адам өзі бір ерекше күш қуат алады. Бір жағынан алған кезде осы балаларының жазған хаты, жарының жазған хаттары осы Қалмұханбетхановқа бір жігер берді деп айтуға болады. Сынып кетпей Карлакта отырған кезде қарасаңыздар, мойымай
Неше баласы болған сонда? Неше баласы, міне қарасаңыздар, міне балалармен түскен суреті, олдар. Осы жерде қарап көрулеріңізге болады. Мұхаммедханұлы жібі. 55 жыл босап шыққаннан кейін, келгенде үш тағы да үш баласы да неге келген? Оған дейін де баласы бірнешеу болған. 30 жасында. Ер қазақ ежелден еркіндік аңсаған дейді. Қайым Мұхаммедханов, жалпы өлкетану дейміз бұл жерде. Қайым Мұхаммедханов енді Абайды зерттегеннен кейін, Абайдың жүріп өскен жерлері, өмір сүрген мекені, жалпы еңбек еткен жерлерінің барлығы сол туралы деректерді айтатыны белгілі. Осы тұрғыдан келген кезде Абай Қайым Мұхаммедханов өлкетануға да өзіндік үлесін қосты деп айтуға болады. Сол ғылыми еңбектері, өлкетану ісінде атқарған еңбектері үшін, Абайды зерттеуге қосқан ерекше ерен үлесі үшін берілген марапаттар мынау кезінде. Мына Абай Қайым Мұхаммедхановтың қызы Дина апамыздың біздің музейге тартып өткен, музейдің қорына тартып өткен медалі Қайым Мұхаммедханов. Не үшін берген ана жерде қарап көрулерге болады. Отанымыздың ұлағатты ұстазы Қайым Мұхаммедхановтың жаңағы шығармашылық үлесін насихаттап үшін. Насихаттап жүрген үшін дейді берген медалі. Енді мына жаңа айттық ер қазақ ежелден еркіндік аңсаған деген өлеңнің жолының постамент болып қойылған тұсы бар. Және сол кездегі міне әнұранның нақты нұсқасы. Міне әнұран қазақ әсерінің әнұран. Бірінші біздің әнұранын білесіздер ғой, ана мемлекеттік әнұран болған кезде мына Евгений Брусиловский мен Латиф Хамиди жазған өлең. Қазақ әсерінің гимні одан кейін сөзін өзгертіп жаралған намыстан қаһарман мотиві сол, бірақ мына сөзінің қазақ әсерінің сол гимнінің авторы Қайым Мұхаммедханов болған. Қайым Мұхаммедханов көшесінің ашылғанына бірнеше жылдың жүзі болды. Өткен кеткен жұрт ойлануы мүмкін, бұл не деген кісі деп мысалға. Міне осындай еңбегі бар Қайым Мұхаммедхановтың атқарған. Және Қайым Мұхаммедхановтың міне Абай Мәңгілік ел көшесі мен Абай көшесінің қиылысында орналасқан монументі ескерткіші. Бұны тағы да қараңыздар, міне алаш қозғалысының алаш жарыстарымен байланысын көрсетіп отыр бұл жерде. Міне рухы осындай барыс секілді мойымаған ештеңеде қиындықтарға қарамастан елінің мүддесі үшін күрескен тұлғалар Қайым Мұхаммедханов. Одан кейін міне Қайым Мұхаммедхановтың ана мозаика Қайым Мұхаммедхановтың көрген азабын бейнелейді. Сол кезде 30 жылдардағы аштық бар, репрессия бар, барлығы сол мозаикада бейнеленген және бәрінен соның бәрінен жеңіп шығып биікке көтерілген Қайымның тұлғасы бейнесін көруге болады осылай. Осымен біздің мына ғалым қайраткер тұлға деген көрмеміз бойынша экскурсиямыз тамам. Ендігі кезекте Сымбат мырза викториналарға келетін болса, жаңағы айтқан болатын болса, Қайым Мұхаммедхановтың бірінші сұрақ әкесінің қызмет еткен мешітті қалай алды? Сол жайында сол сұраққа жауап берсеңіздер. Қазір күтейік. Сұрақ тағы бір рет қайталасаңыз. Қайым Мұхаммедхановтың әкесі Мұхаммедхан Сейітқұловтың қызмет еткен мешітті. Экскурсия барысында мұқият тыңдаған болсаңыздар, ол толықтай айтылды. Бірнеше рет аталды ол мешіт. Сымбат мырза уәде бергендей, сіздерге естеріңізге сала кетейік, жаңағы сыйлық бар, сан марапаттарыңыз бар алатын. Таныбай деп ақерке. Дұрыс, Таныбай мешіті, енді қалғы қағыс естіге болуы мүмкін Таныбай мешіті. Ақерке, нижний пробел 0910АА. Естеріңізде. Енді тағы бір сұрағым бар. 1947 жылы Қайым Мұхаммедханов қай музейдің директор болып тағайындалды? Егер де құрметті оқырмандар, тыңдаушылар, егер де сұрақтарға жауапты жаңағы осы жерге жазуларыңызға болады. Біз қазір екі аккаунтта жұмыс жасап жатырмыз. Біреуі музейдің аккаунты, екінші біздің аккаунтта. Мақпал Стамбекова Тыныбай деп жазды. Абай жаңағы болып бізде жаңағы бірінші сұрақтық болып кетті. Қайым Мұхаммедханов 1947 жылы Орынбаева, 2015 деген Абай музейінің деп ең бірінші жауап берді. Сонымен қатар Ақерке деген бізде жауап берді Абай музейіне деп.
Бул жанагы экскурсиянын дурус өткөндүгүн айтып отур деп айткыбыз келет. Өткөн жана не Мухаммед Калиев деген тагы бир подписчик жазып отур Абай музей деп. Ягъни экскурсиянын өтө маркумду жанагы маңызды өткөндүгүн билип отурмуз. Бул суроого дурус жооп берип жатыр адамдар. 3-чү сурообуз осы 1951 жылы кандай тақырып менен Кай Мухамметханов өзүнүн диссертациясын коргады? Ягъни 1951 жылы қорғаған диссертациясының тақырып қандай болды? Біз жаңа екінші сұраққа кім бірінші жауап берді? Аха, Румаев. Сұрақ тағы да бір рет қайталасам. Тағы бір қайталайын. 1951 жылы ғылыми диссертация қорғаған болатын. Сол диссертацияның тақырыбы қандай болды Қай Мухамметханов қорғаған? Кай Мухамметхановтун өмүр бою айналышкан жалпы ғылымын эске түшүрсөңүздөр, сонун маңайынан өз жалпы жооп табылат. Көмөктөсүүгө уруксат болобу, Кай Мухамметханов? Болот, болот, әрине. Жалпы окурмандар белсенділік танытып, экскурсияның жақсы өткендігі жайында көп комментарийлер жазып жатыр. Бұл біз үшін өте қуанышты. Әрине, бұл сұрақ біраз күрделірек, дегенмен ойланып жатқан шығар адамдар, қазір біраз күтейік. Абай тану деп жазды. Жалпы ол ғылымның аты айналысқан, бірақ диссертацияның аты тақырыбы емес. Соның аясынан табуға болады. Абай тану деген үлкен ғылым ғой. Ана жерде ол жеке саланы алып, Қай Мухамметханов зерттеген. Абайдың шығармаларының текстологиясына бөлек оқысып, осындай. Бәлкім оны келесі сұраққа көше берейік, одан кейін осы үшінші сұраққа қайтадан. Абайдың әдеби мектебі дейді. Дұрыс айтады. Абайдың әдеби мектебі, ақын шәкірті. Абайдың әдеби мектебі деп бізге кім? Мақпал ия Стамбековна дейді. Сол кісі дұрыс жауап берді үшінші сұраққа. 4-ші сұрағымыз жалпы өте қарапайым, Қай Мухамметхановтың анасының аты кім? Мадина Исраиновна дегенде дұрыс жауап беріп жатыр. Жаңағы тақырыбы Абайдың әдеби мектебі деп. Бәлкім бұл жаңағы техникалық ақаулықтарға байланысты жалпы артынан келіп жатқан болар, бірақ та жаңағы сұрақтың жауабы өте дұрыс. Тағы да қайталап өтейік, жаңа айттық қой, адамның тұлға болып қалыптасуына, өзінің көзқарастарының қалыптасуына, дамуына үлес қосатын ықпалы бар тұлғалардың бірі, ол ата-анасы, оның ішінде анасы, сол Қай Мухамметхановтың анасының аты кім еді? Экскурсияның басынан бастап тыңдап отырған қауым барлығын мұқият тыңдап отырса, Мақып Жамал. Өте дұрыс. Мирверт деген оқырманымыз міне жауап берді. Тамаша. Бізде сонда Мирверт деген бір оқырманымызға жаңағы бір естелік сыйлық, одан кейін Ақерке деген бізде болды, одан кейін жаңағы Абай тануды бізде Абай музейі деп тапқан. Мектебінің аты болды ғой жаңа. Орынбаева. Жоқ, ол боксы болды, астына түсіңізші біраз астына. Жаңағы тақырыбын жазған адам болды бізде. Иә, Мақпал Стамбековна дейді. Екі сұраққа жауап берді. Сол кісіге не ұстатсаңыз, қазір только мына жақ экранды көрсетіп отырмын. Жалпы алған кезде осы жауап беру белсенділігіне қарасақ, оқырмандарымыздың, көрермендеріміздің Абай тануының тақырыбына, Абай тақырыбына, Қай Мухамметхановтың тақырыбына қызығушылығы ерекше болған. Және бүгінгі экскурсиямыздың өзі күткен үдеден шыққанын, көңілден шыққанын байқауға болады. Демек, яғни бастан аяқ мұқият тыңдап отыратындай экскурсия болды деп мақтанып қойсақ та болатындай сезімдеміз ғой. Иә, үлкен сіздерге рахмет айтқымыз келеді. Бұл жаңағы жеңімпаздарға арналған ұлттық нақыштағы блокнотты сіздерге тапсырып кетеміз. Сіздің жаңағы жеке инстаграм парақшаға жазып қалай алып кетуіне болады. Сонымен қатар Қазақстанның жаңағы қыс маусымында
қай жерге демалуға баруға болатындығы жайлы да үлкен картаны сіздерге сыйға тартамыз. Бұл Шығыс Қазақстан бойынша. Сонымен қатар бұл Шығыс Қазақстанның жаңағы қысқы маусымда тағы қай жерге баруға болады. Сол жайында карта мен Семей қаласы бойынша осындай гид кітапшаны, оның ішінде де картасы қойылған, соны сыйға тартатын боламыз. Құрметті оқырмандар, біз осындай онлайн экскурсияны ұйымдастыруға ұйытқы болған, рұқсат берген, бастамамызға қолдау көрсеткен Семей қаласының тарихи облыстық өлкетану мұражайының басшылығына, Мирас, сізге үлкен алғысымызды айтқымыз келеді. Үлкен рахмет, әрі қарай жобамызды жалғастырамыз деген ойдамыз. Бұл тек қана бастамасы. Қазір енді карантиндік мәселелерге байланысты біз әзірге осылай онлайн түрде жұмыс жасап, оқырмандардың музейде қандай істер болып жатыр, жаңағы осындай тарихи тұлғаларды таныстыру, бұл үлкен жаңағы рухани жаңғыру болсын, басқа мәселелер болсын, үлкен бір септігін тигізеді деп ойлаймын. Өйткені адамның рухани байуы, оның әрі қарай дамуы, оның барлығы тұнған тарих, ал тұнған тарихты біз тек қана осы музейдің қабырғасына келіп тек қана осы жерде аламыз. Сондықтан сіздерге үлкен рахмет айтқымыз келеді. Көп рахмет сізге, елімізге рахмет. Сіздерге де осы біздің музейді таңдап осындай шара ұйымдастырғандарыңызға тағы да көп рахмет айтамыз. Енді айтатын болсақ, мына рухани жаңғыру жайында айтып жатырсыздар, рухани жаңғыру күнделікті оқу, білім алумен де іске асуы мүмкін, және бос уақытын, адам өз демалыс уақытын мәдени демалыспен өткізетін болса, осындай музейлерге, біздің музейге келіп тұратын болса, сол арқылы да жүзеге асатыны белгілі. Өздеріңіз ғана келмей ересектер қауымы, кішкентай балаларыңызды ерте келсеңіздер де болады. Барлықтарыңызды осы музей қабырғасында көруге қуаныштымыз, қуанышты боламыз, әрдайым қуаныштымыз. Сонымен қатар тағы да музейдің осы карантин уақытындағы жұмыс ережесімен тағы да таныстырып өтейін. Өйткені денсаулықтар бірінші байлық. 10 адамға дейінгі топ болатын болса, оқып-ақып, және бір бөлменің ішінде 10 адамнан артық болуға болмайды. Және біздің музейде санитайзер, жаңағы маскамен кіріп келіп кіруіміз керек болады. Сағат нешеден бастап жұмыс жасайсыздар? Сағат таңғы 9-дан бастап, кешкі сағат 17-ге дейін, яғни 5-ке дейін жұмыс істейміз. Жақсы. Рахмет үлкен, онда қош сау болыңыздар дейміз. Келесі эфирде жолыққанша. Аман сау болыңыздар. Жақсы. Рахмет. Так, сказать, эфирді сохранить дейік. Қалай жасаймыз, қалай жасаймыз.